Түркістанда өркениеттен жұрдай шағын аудан бар. Ал су көгілдір отын тартылмай, жолы салынбаған елді мекен тұрғындары жергілікті билікке базынасын талай рет жеткізген. Бірақ әкімдік міз бақпайтын көрінеді. Коммуналды қызметтің игілігін көрер күн жақын ба? Тілші анықтап көрді. Бекзат Саттарханов атындағы қаладағы басты көшеге жапсарлас орналасқан шағын ауданға 8 жыл бұрын көшіп келген Мұратбек Тұраров ауысудың азабын тартып келе жатқанын айтады. Көрші көлем бірігіп, өз күштерімен ұңғы қазып, суды құдықтан тартып, ішіп отыр екен. Қазір құдығымыздың да суы тартылып атыр, өйткені мына көгалдандыруға каждый 500 метр сайын артизан қазылған көгалдандыруға. Сол қосылған кезде бізде құдықта да су болмай, судан да тартылып атырмыз. Напряжениеміз ошым жоқ, кешке сығыраятта қалады. Сусап отырған жұртты жолдың жайы да мазалайды. Ауа райы құрғақ кезде шаңы аспанға көтерілетін сүрлеулермен жауынды күні жүру тіпті мүмкін емес. Иленген балшық белуардан келеді. Бұл аумақта жарық та жоқ еді. Электр бағаналарын тұрғындар өздері жүргізіп алды. 2008 жылдан бері біз әкімшілік тарапына жылда өтініш жазып барамыз. Ол өтінішке мына қаралып жатыр, келесі жылдың бюджетіне қаралады деп қайтарады. Жылда сондай. Қазір мына 2008-ден кейін қазір қай жыл болды? 2020 жыл болды. Кеше 2020 жылы өтініш жазып барсақ, былтыр неге жазбадыңдар дейді бізге. Инфрақұрылым тартылу жайын білмекке қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне бардық. Бірақ әкімдік мамандары мардымды жауап айта алмады. Жобаға сәйкес 1,5 миллиард сумманы құрайды. Ол өздеріңіз білесіздер, қаланың немесе облыстың бюджетінен көтермейтін сумма болғандықтан біз оны республикалық бюджетке ұсынамыз. Егер республикалық бюджеттен осы ағымдағы жылы қолдау тауып қаржыландырса, осы жылы бастаймыз құрылысын. Немесе 21 жылға қалдырса, 21 жылы құрылысын бастап, толық 100% ауысыммен және сапалы электр қуатымен қамтамасыз ететін боламыз. Ықшам ауданға асфальт төселетін күнде белгісіз. Сала мамандары алдымен су құбыры тартылады, артынан жол төсеуге кірісеміз дейді. Сондықтан тұрғындарға тек сабырмен күту қалып отыр. Қамбар Бекенов, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, Хабар 24, Түркістан.